8% жарамсыз ірі дөңгелектер топтамасынан кездейсоқ 1600 дөңгелек таңдалды. Нормаль үлестірімнің биномальды үлестірімге жуықтау ретінде қолдануға болатынын көрсетіңіз. Бұнда да біздер әуелі тексереміз. 8% дегеніміз 0,8. N дегеніміз 1600. Сонда 0,8-ді 1600-ге көбейтсек, бізде 128 шығып тұр. Яғни NP бізде 5-тен үлкен болып кетті. Демек, бұл поассонға жатпайды, нормаль үлестірімге жатады. Келесі есеп, күріш қабығының салмағы математикалық күтімі 0,4 кг және стандарт ауытқуы 0,3 кг болатын нормаль заңдылығымен үлестірілген кездейсоқ шама. Кездейсоқ таңдап алынған қаптың салмағы 0,39 пен 0,41 аралығында болу ықтималдығын есептеңіз дейді. Яғни бұл да нормальға беріліп тұр. Жаңа көрсетілді, алдыңғыда нормальға берілген есепті алдымен стандартқа айналдырып аламыз. Миу деген 0,4, 0,39-дан 0,4-ді азайтып, оны стандарт ауытқуға бөлеміз. Екеуінде айналдырдық, сонда бізде біреуі теріс, минус 0,33. Мүмкіндігінше көп саны алуымыз керек. Екеуімен шектелмейміз. Үтірден кейін мүмкіншіне 4-еу алуымыз керек. Жаңы да осылай шықты. Тағы бір тіркеуге болады мына жерде. Сонда бізде мынадай симметриялы фигура шықты. Бұсының ықтималдығын табу үшін біздер алдымен мына 0,33-тен кем жағынан, оның ортасынан 0,5-ті алып тастап, сонда жартысы шығады, сосын соны 2-ге көбейтеміз. Бұны алдыңғы сабақта түсіндірдім. Енді 0,33-тен кем жағын біздер кестеден таба аламыз. 0,33-ті табу үшін 0,3, жоғарыдан тағы 3-ті қараймыз, 62,93. Мына қосымшадан да 3-ті қараймыз, 11-ді қоссақ, сонда біздер шығады 63,04. Осыдан жартысын 0,5-ті алып тастаймыз да 2-ге көбейтеміз. Сонда жауабы 0,26,08. Бұл пунктінде 0,41 килограммнан артық болуын дейді. 0,41-ден артық болуы бізде кестеде жоқ. Сондықтан біз толық бірден 0,41-ден кем жағын алып тастаймыз. Тағы да осы жерде стандартқа айналдырамыз. Сонда ол 0,33-ден кем болады. Оны жаңа таптық. 0,63,04 бірден алып тастаған кезде 0,36,96 шығады. Енді келесі есеп бізде комплекс санға берілген. Мынадай комплекс сан берілген. Егерде Z сызықша оның түйіндесі болса, онда Z сызықшаның 4-ші дәрежесінің нақты және жорамал бөліктерін табыңыз дейді. Біздер білеміз, түйіндес деген сөз, ол i-дің алдындағы таңба басқа деген сөз. Яғни түбірасы 2 плюс i-ге түйіндес, ол түбірасы 2 минус i. Осының 4 дәрежесін біздер Паскаль үшбұрышымен коэффициенттерін тауып алуымызға болады. Білесіңдер, мынау n 1 болғанда, мынау n2, мынау n3, мынау n4 болғанда коэффициенттер. Енді жіктейік сол коэффициенттер бойынша. Бірінші 1-ді қоямыз. Сосын түбірасты 2-нің 4 дәрежесі. Минус. Мына жерде арасы минус болса, таңбалары минус, плюс болады. Енді ары қарай 4-ті жазып қойдық коэффициентті. Енді i-дің 1 дәрежесі, ал түбірасты 2-нің 3 дәрежесі болады. Қосқанда 4 дәреже шығу керек 2. Келесі, i-дің дәрежесі өсе береді, ал түбірасты 2-нің дәрежесі кемей береді. Қосу, келесі коэффициент 6. Мына 6-ны жазып аламыз. i 1 болып еді, енді i-дің квадраты болады, ал түбірасты 2-нің квадраты болады, 1-ге кемейді. Келесі арасы минус, жаңа айттым, таңбасы ауысып отырады дедім. Келесі коэффициент 4, бірақ i-дің енді 3 дәрежесі болады, мына 2 болды, 3 болды, ал түбірасты 2 болып еді, ол кемейді, 1 болады. Келесі плюс i-дің 4 дәрежесі коэффициент алдындағы 1. Енді ары қарай түбірасты 2-нің 4 дәрежесінен бізде 4 шығады. Түбірасты 2-нің 3 дәрежесі дегеніміз ол түбірасты 8, i-дің өзі жазылады. i-дің квадраты біздер білеміз, ол минус 1-ге тең. Сондықтан мына жерде таңбамыз өзгереді. 12 болып тұреді, ол минус 12 болады мына жерде. Келесі 4 түбірасты 2, i-дің 3 дәрежесі. i-дің 3 дәрежесі ол i квадрат көбейту i-ге тең. i квадрат ол минус 1-ге тең, оны i-ге көбейтеміз минус i. Сонымен мына i-дің кубы минус i болғандықтан, мына 4 түбірасты 2 алдында өзінің минусы бар, плюс болады.
Ал идің 4 дәрежесі ол 1-ге тең. Осы жерден 4 ал 12 қосу 1, ол -7 болады. Ал -8 түбір астында 2 мен 4 түбір астында 2, -4 түбір астында 2 и болады. Мына алгебралық түрге келтірдік. Енді жауабын нақты бөлігі -7, жорамал бөлігі -4 түбір астында 2 деп жазамыз. Келесі есеп. Ол да комплекс сандарға. Мына теңдеудің бір түбірі бар, z-1, қалған түбірлерін табыңыз дейді. Бір түбірі бар болса, біз оны көбейткіштерге жүктей аламыз деген сөз. Яғни біз оны бұрыштап бөлеміз. Яғни берілген көп мүшені -1 түбірі болғандықтан z плюс 1-ге бұрыштап бөлеміз. Z квадраттан береміз, z куб плюс z квадрат болады, азайтамыз. Сонда бізде мынадай екі мүше шығады. Сонда біз мынадай етіп көбейткішке жүктедік. Мынау бірінші түбірі -1, екіншісінің түбірін табу үшін одан дискриминант табамыз. -4 теріс сан шықты. -4-тен түбір тапқанда ол 2 иге тең. Сонда бір түбірі 2 плюс и, екінші түбірі 2 минус и болады. Келесі есеп Пуассон үлестіріміне берілген. Орташа есеппен тәулігі не 1,5 рет істен шығады дейді. Ал бізден сұрап тұр 2 тәулікте компьютердің кем дегенде 1 рет істен шығуының ықтималдығын табыңыз дейді. Біздер білеміз, Пуассон үлестірімінде бір параметр лямбда ол тәулігіне 1,5 болса, 2 күнде табу үшін 2-ке көбейтеміз. Сонда бізде есептейміз лямбда 3-ке деп алып. Енді 1-ден кем емес деген сөз, ол 1-ден артық немесе тең дегенді білдіреді. 1, 2, 3, 4. Енді бізден 1-ден артық жағын табу үшін толық 1-ден 0-ді алып тастаймыз. Яғни 0 кірмейді. 1-ден артық бізде 0, сосын 1, 2 деп кете береді. Мына 1-ден артық жағы табу үшін біз мына 0-ді толық 1-ден алып тастаймыз. Енді 0-ді біздер кестеден қарап алуымызға болады. Пуассонда лямбда 3 дегенді қараймыз 0-дікін. Міне лямбда 3, 2, 3. 0-дегі мәні 0, 0,4, 98. 1-ден 0, 0,4, 98 алып тастаймыз. Сонда 0, 95, 02 шығады.